Шетел жаңалықтары. Өзбекстанда жөтелге қарсы шарбаттан қайтыс болған 68 балаға қатысты сот ісі аяқталуға жақын. Прокурор Курамакс медикал компаниясының экс-директорын 20 жылға бас бостандығынан айыруды талап етті. Ал фармацевтика саласын дамыту агенттігінің бұрынғы басшысы және екі орынбасарын 18 жылға соттауды сұрады. Бұл туралы жергілікті ақпараттық құралдарында жарияланды. Тергеу сондай-ақ сотталушылардың 68 баланың жақындарына 100 миллион сом, біздікімен 3,5 миллион теңге материалдық шығын өтеуін талап еткен. Шарбаттан жеңіл зардап шеккен балалар үшін де өтемақы сұрап отыр. Еске сала кетейік, қайғылы оқиға 2022 жылдың 90 айында болды. Үндістанның Мариам Биотех фармацевтикалық компаниясының жөтелге қарсы препаратын қабылдаған балалардың халі күрт нашарлап, дереу ауруханаға жеткізіліп, артынша 68 жеткіншек көз жұмған болатын.